Ассаламу алейкум. 30 күн оразасын өтеп, 3 күндік айт мерекесін өткерген ардақты ағайын. Алланың алдында қадірлі мерекелерден кейін, елдің алдында қадірлі әулетке айналған отбасылармен бізді таныстыруда тоқтатпаймыз. Тойшиевтер әулетінің ошағын сөндірмей, отанын берік қып ұстап отырған, 11 құрсақ көтеріп, 41 немере, 46 шөберенің әжесіне айналған Бөбейші анамызбен таныстыратын боламыз. Арнамызға уақыт арнап, берекелі шаңырақпен бірге болыңыз ағайын. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Көрлетіңіз. Келіңіз. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар. Бөбейші апамыз үйде ме? Иә, осы үйде. Біз сол анамызбен танысайықшы деп асыларына, телеарнасына. Оо, бәрекелді. Берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келіп отырмыз. Сол апамен таныстыруға қалай қарайсыздар бізді? Қарсы емессіз. Кіріңіздер, иә, апамыз үйде. Әр қонақтың өзінің құты бар деп, құтты қонақ болыңыздар, кіріңіздер, төлетіңіздер жоғарыға. Ассаламу алейкум. Келіңіздер, келіңіздер. Келіңіз, төлетіңіз. Апаң қолын алайын. Апамыз, бақпатсыз ба, қалайсыз, жақсы ма, денсаулығыңыз? Мынау асыларына, телеарнасынан келіп тұрмыз апа, шаңырағыңызбен, өзіңізбен танысайық деп рұқсат болса. Бәрекелді. Орындық отыр, орындық отыр. Рахмет. Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Құдай деп, аман есен. Айт мерекесі құтты болсын. Рахмет. Амин. Құдай дастарыңызға береке берсін, елімізге тыныштық берсін. Мына айттан айтқа аман есен барлығымыз ойнап күліп, төрт көзіміз түгел жете берейік. Амин. Аллаху акбар. Аға, апамыздың үлкен өзіңіз ау, ә? Иә, мен. Бәрекелді. Ұлдан, иә. Апамызды бірден мазаламайық, мына отбасымен өзіңіз таныстырып шығыңыз сізді. Со, біз бір әке, бір шешеден 12 жан болғанбыз. Одан қазір сол өсіп өніп 46 немере, 39 шөбере. Мына Құда қаласа бүгін мынау мұсылман халқының ораза мейрамы бітіп, бүгін айт мейрамына осы мына кішкентай ұлының шаңырағына жиналып, бір бірімізді айттық жеп, мына дастархан жазып, бір бірімізді көрісіп, қауышып, немере шөберен бетін сүйіп қуанып жатқан жайымыз бар. Мына үлкен шешемізден кейін үлкен әпкеміз мынау Анар деген. Бұл да жаңағы балалы шағалы қазір өзі немере сүйіп отыр. Одан кейінгі менде қазір 11 немерем бар. Аллаға шүкір. Одан кейінгі мына Бақыт деген інім, бұның да 7-8 немересі бар. Бұрын баланы жақсы көруші, қазір енді баладан немереге ауысқан кезіміз. Барлығымыз сол немерелерге бола осында қызығын көріп, бетін сүйіп, әйтеуір еркелетіп, тапқан таянғанымыздың азған таян соларға әкеп беріп, жақсы ата, жақсы апа атанып жүрген жайымыз бар. Аллаға шүкір. Баяғыдан жүзге келген апамыздың сұрақты, қандай арманыңыз бар десе, 80-дегі балам адам болып кетсе болар еді дегенде. Біздің енді апамыз әлі сондай арманда жүр десеңізші. Енді рахмет. Мынау жалпы көп балалы болудың артықшылықтары қандай? Мысалы, сіздер апамыз жаңағы алғашқы немересімен 12 деп отырсыздар ғой. Сол ұл қыздардың бір-бірімен бауырмалдығы қандай болды? Бауырмалдығы бұл көп түкірсе көл деген қазақта мақал бар. Әйтеуір мынау қазақтың дастарханы кең, тек жақсылыққа жайылады. Мынау ұлды қызды өсіріп отырмыз, соны біреуін ұзатып отырмыз, біреуіне келін түсіріп отырмыз, бір әйтеуір Құдайы тамақ істейміз, ас береміз. Соның барлығында сол жаныңнан бәрі табылады, көмектеседі. Осындай бір жиын тойда асыңда кеп қалғанның өзі үлкен күш. Енді адамның басында неше түрлі жағдай болады. Сол енді өмірден көріп келіп отырмыз, барлығында сол бір қатарда тұрып қалып, соны бөлісіп, ары қарап көтеріп кетеміз. Бұл адамның көптігінің пайдасын содан көріп жүрмін әйтеуір. Көп болып, барлықты да, қайғыны да, жақсылықты да, қуанышты да бөліскенге не жетсін. Бұл біздің сол пейілімізге берген ғой. Баладан жаңағы немере шөбіреден қашпау керек, көбейту керек. Бірінші июльгіні Қазақстан халқының саны 18 миллионға жетеді деп отыр ғой. Біздің соған үлесіміз көп деп ойлаймын.
Батыр ана алдымызда отыр, үлесіміз көп. Мына 41 немере, 46 шөбере деген көп анаға арман ғой енді. Арманыма жетсін деп осындай аналарды үлгі қылып көрсетеміз. Қазір енді саясатқа кетіп қалмыз ғой, бір бала, бір қыз қайтып асыраймын деп. Бірақ бізде сон қазір өзім ойлап қарасам қорқам артындағы да, соны ойланбаптық та, сонша бала шаға бірімізді біріміз сүйреп әйтеуір осындай дәрежеге жетіп отырмыз. Енді Құдайға тоба деп айтамыз. Мына үйде ақшасы бар салат болмаса, алты ағайын бар салат дегендей. Міне, бауыр қаншалықты көп болса, өмір соншалық жеңілдейсіз ғой. Иә, осында көп болып жүріп, біреуіміз материалын тасыдық, біреуіміз басында тұрдық, біреуіміз техникасын алып келдік әйтеуір. Оның кішкентайымызда үйлі жайлы болып алды. Көке, енді мысалы біздің бөбейші анамыз сіздерді неге тәрбиеледі? Еңбекке жақын қылды ма, білімге жақын қылды ма? Енді бізді анамыз барлығына тәрбиеледі. Бірінші бауырмалдыққа тәрбиеледі. Анамыз жұмыс істеп атса, бір-бірімізді сүйрелеп өстік. Біріміз жоқ болса, біріміз орнын білдірмедік. Біреуіміз бұзау қайырдық, біреуіміз су әкелдік, біреуіміз шөп шаптық дегендей, бұл соның бәрінің пейнеттің зейнетін көрдік. Жаңағы біреуіміз оқуда жүрсік, біреуіміз ауылда жүріп жұмыс істеп, соған ақша жіберіп аттық. Біреуіміз жаңағы нанпанын ұйымдастырдық. Кешегі мына тоқырау заманында біразымыз жаңағы базарда істедік. Мына өмірдің талабына қарап, соның ыңғайыменен жұмыс істеп келе жатырмыз. Өмірде тұрып қалуға болмайды, алдыға кетсең де болмайды екен. Алланың бұйыртқан нәрсесін бәрін көріп келіп жатырмыз енді. Алланың сынын да көріп жатырмыз, Алланың жақсылығын да көріп жатырмыз. Бір кісідей көтереміз. Яғни қандай заман болса да, елдің ішінде болсақ, аш қалмайтынымызды, шетте қалмайтынымызды, елмен бірге жүріп бөлініп қалмайтынымызға көзіміз жетті. Осының бәрі анамыздың тәрбиесі. Әкеміз де кезінде көп нәрсе айтушы еді, өсиет айтушы еді. Өзі жаңғыз өскен адам, жаңғызбын деп. Біздің сол атамыздың, апамыздың ең көп айтатын жақсы сөздері қандай еді сіздерге? Бауырмал болыңдар, бір-біріңді демеңдер, бір-біріңе желеп жебеп жүріңдер, бір-бірімен хабарласып тұрыңдар, өсіп өріңдер деп жүреді. Қазіргі жағдай қалай енді апамыздың? Қай баласының қолында тұрып жатыр, болмаса әр үйді қыдыра ма сағынып? Енді апаңызға қазіргі шынын айтайын, менен бір 10 теңге алса, оны анаған апарып береді. Одан 10 теңге алса, оны анаған апарып береді. Орда да ақша тапсын десек. Бала көңіл болып жүрген адам. Пенсиясын біреуден тығып, біреуге берсе, сол ол кісіге жүда үлкен рахат болып қалады. Сонда енді, қазір сол бір-екі немересі сол Алматыда, Астанада соларға бізден тығып ақша салады деп естіміз енді. Алла разы болсын аға. Ал енді әжеміздің де әңгімесін тыңдайық. Апа осы Тұрдатаның шаңырағының ошағын сөндірмей, Тұрдатаның ұл қыздарын аяққа тұрғызғаның үшін Алла разы болсын енді. Жаңа ұлыңызда жақсы әңгімелерін айтып жатыр ғой сіз жайлы. Енді осы отбасының жалпы құрылымы жайлы бізге айтып берсеңіз, жаңағыдай осы дәрежеге жеткенге дейін жағдайларыңыз қалай болды? Енді оңай замандар болған жоқ қой енді. Жалпы осы балашаға осы дәрежеге жеткенге дейінгі жағдайларды айтып беріңізші бізге. Өмірімде ашуланмын. Осынша балашаға берді, қорайға шығу жақсылықтарын көріп жатырмын, немере көріп жатырмын, шөбере көріп жатырмын. Оған мың қатары шүкір қыламын Алланың берген жасына. Құдайға шүкір, күйеуімді жалғыз едім, өзімде жалғыз едім. Әкемнің төрт ағайын төртеуі соғысқа кетіп, төрт шаңырақтан бір өзім. Денсаулығым жақсы болмады, жақсы болса деді, біреу ағам болсын, біреу інім болсын деп осынша балашаға өсірдім айналайын. Еліміз Құдай жәрдем беріп, әйтеуір балдарым өскенеген біріне бір жәрдем беріп, ішілеп қиналған жоқпын айналайын. Жақсы өсірдім балаларым, беймәрам. Сталин дәуірін көрдім. Сталин дәуірінде қиыншылық көрдім. Масақ тердік, жаңалаяқ мектепке бардық. Сталиннен кейін мәлен көп болды, Құдай біледі. Әлім көптің дәуірін көрдім, құрушықтың дәуірін көрдім.
Брежневпен жақсы өмір сүрдім деп ойлаймын өзім. Брежневпен алтын жұлдыз алдым Брежневтің 11 баланың. Деп 10 балаға деп жұлдыз берді. Одан кейін Есімді көрдім. Одан кейін Карбашовты көрдім. Мынау Азарбайды көріп, одан да жақсы өмір сүріп қалатын Құдайға шүкір. Балдарының бәрі қызметі бар, дендері сау, бәрі абыройы бар. Мынау Бауыржан деген балам, Бауыржан 50-ге келгенде туған екен. Тоба ғылым, Құдайға шүкір балдарының бәрі іштай жаман ата қалған жоқ, бәрі жақсы ата қалды. Ең бірінші балдарым кішкентай болып атты, Көкпар деген үйге мейман көп қонушы еді. Сонда мен ең бірінші арманым осы үйге келген қонақтарға су құятын адам болса деп едім. Ол Құдайға шүкір су құйып берді Бауыржан, су тасық берді, шөп тасық берді, қызмет істеді. Бірінен кейін бір жетектеп бәрін рахатын көріп болатын. Мен басқа арманым сол қолға су құйып едім маған. Келген қонақтарға су құйып шықса, мен жұмысым жеңілдейді деп сезсем, Құдайдың бұяғында жақсы нәрселер бар екен. Құдайға шүкір не бере көріп жатырмын, үшеу бере көріп жатырмын. 11-12 баланың анасымын. Назарбаевтың алтын алқасы бар, Брежневтің жұлдызы бар. Онда мақтан тұтам айналайын өмірімді. Тоба дейм енді, қайтем тоба дейм сәл. Құдайдың арқасы, осылардың арқасы шығар әйтеуір. Жаңа Бауыржан ағамыз айтып қалды ғой. Өзі есейген сайын немере жақын боп қалады қазір. Немеренің жа себебімен әйтеуір бақытты өмір сүріп жатырмыз деп. Сіздің енді 11 балаңыз бар. 12-ші балаңыз қып немереңізді қосып алыпсыз ғой. Осы апалардың осы әдеті не үшін? Енді адам көпті қымайды, бала көпті қымайды айналайын. Бала көпті қымайды. Мейлі айтып болған үшінде болсын деп. Әлде де әлі де боламын деген бала болса, құшағым бала ала беремін десеңші. Бала ала беремін. Бәрекелді. Сонда ол анау ата әженің қасиетін алсын деген әңгіме ғой, жалпы. Айналайын, ақыл болса айтып оған жаман айтпаймыз ғой, жақсы әңгіме айтамыз. Өзіміз көрген азаптарымызды айтамыз. Олар біресе таңғалады, біресе сенбейді әйтеуір. Енді біз қиыншылықтан өстік қой айналайын. Қиыншылықты көрдік қой, жаңыстарын оғанда жаңалаяқ мектепке барғанбыз. Балдардың бәрі жаңалаяқ жаңа күн жүріп келсе күнге бейіттеп аяғымыз ұстаймыз. Жаңа болса сөйтіп мектепке аяғымызды партаның астына тығып отырамыз. Сонда өмірді көрдік біз. Адада бидай шетінде масақат бітеді, соның басына жұлып-жұлып үйге алып келеміз. Өтіп-өтіп диірменге тартып, құн болды шешелеріміз. Көрдік азапты, көрдік енді Құдайға шүкір деп тобадым. Балдарымның арқасында, Құдайдың арқасында. Әлде де тоба қылам. Тоба. Құдайдың бергеніне де шүкір, алғанына да шүкір. Тоба шырақтарым аман болсын енді, бұндай қиыншылық көрсетпесін. Құдай бүгін асата ыждамын, ертең асата ыждамын. Құдайға өмірімде де ыждамын айналайын. Енді кішкене азапты, қиындықты көрген соң адамның өз тәубесі толыға деген ғой. Қазіргі мысалы жас келіндердің бәрі осы тәуелсіздіктен бері қарай толып жатқан қыздар ғой енді. Сондай бір қиыншылық көрмеген, толғалы бейбітшілікте өмір сүріп жатқан келіндерге не өсиет айтар едіңіз? Келіндерге мысал қылып айтып отырамын келіндеріме. Бізде де ақша болды, бізде де мал болды, бізде де дәулет болды, Құдайға шүкір өзімізге лайық. Сонда жаңа күйеуім әкеп ақша беріп кетеді. Соны тығып отырамын, қойымда балам кетіп қалса, әкесі аз берсе, мен ақшаны қосып берейін соған деп, анау әкесі жиған киімге деп берген ақшасын тығып осыларға берушем. Мына қызым Семейде оқыды. 4 жастан осы неге әкеп, Сыпатаевқа әкеп, интернатқа тапсырдым, үйде балдарым мына жерде ушу біткен екен, мына бір шей талағы бар еді да оқиды оны. Өнекейін осыны қойып шетке оқытайық деп, бұны оқыттым осы кеп қалады деп, осыған көбірек тығып берушем, үйде қыз бала ғой деп. Сөйтті айнанда, енді мен айтамын келді балды келіндеріме, сендер қазір дәу дәу ақшаман өмір сүріп жатырсыңдар. Біз әшінен тиындап өмір сүргенбіз. Әйтеуір соның тізесі жыртылып қала ма, аяғы жыртылып қала ма, қойын мен кимей ақ қоямын соларға берейін деп. Сол өмірді сүрдім өзім мен де әйтеуір. Мен Құдайға шүкір әйтеуір бәрі. Келіндерге не айтып отырасыз қазір? Келіндерге соны айтамын ғой, шіле-шіле белгіні ала бермеңдер, шіле алқақтай бермеңдер, көйлекті ұзындау киіңдер. Біреуге қонаққа барған орамал тартып алыңдар, айнаға қараңдаршы, орамал таққан әдемі ма, жаланбаса әдемі түрлері ме.
Мынау шолақ дегендерің жеде ұят қой. Шаштарын қырқпастан тағы ұят айнанан. Әйелдің көргі шаш қой. Десем, мына қыздарды қарасай, шашын қырқып отыр енді, кендіре айта алмаймын енді. Өзім қыздарым тәрбие. Қызым саған айтам, келін сендің де деген. Мынау ең үлкен қызым, 60-қа келіп отыр. Одан кейін бауыржаным жаңағы, одан кейін ол Бақытжан деген балам. Одан кейін кім еді? Бір қызық оқы айтып берейін, бір күнді жаңа қызымына барып мында балдарым санадым, санадым, тұрым бүлген табамаймын. Енді сонда еді ғой мен балдарыма. Бар ойланнан бірін түйсем, жаңа қыз бүгінде жатайық мында кіртпесе, ой, мен сен екесің ғой деп. Ой, сен екесің ғой, не дейді, тұрым бүлген таппай атырмын бейінді. Ой, мен сен екесің ғой деп. Бір өзіңіз іштей санадыңыз ғой. Өзім іштен санадым ғой, анау, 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 анау. Айып біреуі жоқ. Мен атын білмеймін, не санағын білмеймін. Қазірден немере шөберенің атын жатта білгіремей атқа шығарсыз. Құдай ата ойнан, не ол. Жақсы білем бәрі. Құрда атам да жалғыз болса, сізде жалғыз болса, Алланың бұйыртқаны ғой. Сондай сондай. Құдайға шүкір, сырт көзде қызығып. Бізде осы хабарды ести салып, жетіп келдік қой, апамыздың қолын алайық, елге үлгі қылайық деп. Құдай қаласа, жолыңызды сол жас келіндерге беріп, мына бейбіт заманда санымыз көбейсін. Құдай қаласа, біздің айтарымыз осы. Енді жаңағы Семейде оқыған Мира қызым дедіңіз ғой, осы қызыңыздан сұрайықшы, біздің апамыздың еркесі осы сияқты ғой. Қыздың қыз тілеулес дейді жалпы. Сен көбірек алған сол. Етті көп жеген, ол кезде әкеміз зат бермақ еді. Етті көп жеген ақшаны көп алған болса, онда осы әкеміз әңгіме айтып берсін біздің апамыз жайлы. Кезінде 78 жылғы анамыз қатты ауырды. Қатты ауырғанда өте сары аурумен ауырды. Сол кезде бір гемодиаз деген табылмайтын дәрі еді ғой. Бір күні кебап әкем қиналып кетті ғой деп, қызым дәрігерлікті оқышы көрдің бе, мен қалай қиналып жатырмын. Мына анаң ауырып, анамыз роддомнан босанды да, інімізді үйге алдық, анамызды инфекционный больницаға жіберді. Сол әкемнің сол сөз құлағымда қалды ма, содан мен жаңағы медицинаға түстім Семейдегі. Мектеп бітірген жылы оқуға түсе алмастан әкем зат бермей еді. Сол үшін қолымда бір жыл сиыр саудым. Сиыр сауғанда мен бір сиыр саулады дейсіздер ма, аппаратпен сауады ғой. Сонымен сол Семейде, Құдайға шүкір, 6 жыл оқыдым. Енді институтты бітіргенім 27 жылдан бері медицина саласында қызмет етіп келе жатыр екенмін. Оның өзінде өзім 4 ұлым, 2 немерем бар. Апам айтпақшы. Иә, бұл кісілер, айтты ғой апам, әкемнің бір сөзімен де есімде қалды. Әкем маған қалай тірлік істесең де қызым адал тірлік істе деген. Ең бірінші өз коммунист еді. Бір нәрсеге былай нетпейтін. Ең есімде қалған сөзі, тірлігіңді адал істе, адал бол. Мен құлағымда тек әкемнің сол өсиеті қалды да. Мен мектеп бітіріп келгеннен кейін бір, институт бітіріп келгеннен кейін бір 3-4 жылдан кейін қайтыс болды көз алдымда. Жатқан жер жаннатта болсын. Ризашылығын беріп, өзім қасында болдым ана дүниеге аттанар кезде. Не дейміз енді, мен сол әкемнің... Анаңызға айтқан жаңағы өсиетін орындай алдыңыз ба енді? Мысалы, сізді сол үшін оқуға түсірді ғой, беріп келіп. Иә, иә. Менің телефоным күндіз түні қосулы. Менің бір қорқатыным жаңағы біреу ызғандаса болды, ауырып қалды ма. Егер алмай қалсам туысқандарым барса, қайтадан ызғанда не болды, тыныштық па, естіп қалған жағдайдай болатын болса. Мына жерде бір ағам бар, техпомощь деймін, мен скорый помощь деп көлеміз екеуміз. Бір нәрсе болса, жұбайым үйде болмаған жылы ағамыз звондаймын. Мына жақта мынандай болды, жүр шық, ол шыға келеді, мен техпомощь пен скорый помощь болып ондай жағдайларда жетіп келеміз, Құдайға шүкір әйтеуір. Анам енді өзі айтсын, енді шамамызды келгенше дәрігер қызметімді көрсетіп келемін ғой. Жаңа өз бір сөзінде айтып қалды, әкемізден тығып ақша беру, иә сондай болатын. Кетер кезде қыз балам ғой, алыста жылына 2 рет келем, әкем берсе сол шеше бетіме қарайтын, жете ма, жетпей ма деп. Жетсе де жетеді деп айтпаймын ғой. Сөйтіп шешемнің тығып берген ақшасын тағы алатын, кейін артына салып жіберетін. Ол Семей деген жер өзі көкөнісі жоқ, мына фрукты не дегендердің бәрі ол жақ таңсық нәрсе еді ол кезде. Посылка жіберетін бұл кісілер маған жиі жиі. Сол посылкаларды алып ана жақта арқа жарқа болатын едік қой. Бәрі сондай кездер болды өзі. Енді әркімнің анасы өзіне үлкен байлық қой, баға жетпес.
Дегенмен сіздің анаңыздың қандай бір артық тұстары бар, өзіңізден байқамайтын? Ананың артық тұсы, ананың сүйегі асыл деп ойлаймын. Мен өзім дәрігермін ғой, кейде кезекшілікке түскенде анам қатарлы кісілерді көрем, анамнан жасы қаншама. Түрлеріне қарасаңыз, енді мен ол кісі үлкен кісі десем, олар 15-20 жас, мен анамнан кіші, мен соларға қарап, сендердің жандарың менің анам асыл екен ау деп өзім ішінен ойлаймын. Қалай десем, асыл сүйекті деймін ба? Әйтпесе анам аз қиыншылық көрген жоқ. 94-ші жылды өздеріңіз ойлаңыздар, әкем сол жылы қайтыс болды. Бар болғанда 4-ақ баласы ғана аяқтан тік тұрған едік. Бақтияр інім, жаңағы менен кейінгі Бақтияр інім, басқа балалар ешқайсы аяқтан тік тұрған жоқ еді. Солардың бәрін өзіміз қазір бала өсіріп отырған кезде осыны ойлаймын, менің анам қандай мықты болған. Осынша бала жетілдіріп, үй жай етіп, құда күтіп, өзім екі қыз ұзаттым енді. Сол кезде түсіндім, менің шешем мынанша менің кейінгі бала шағам қалай жеткіздірген, мен екі қызға осындай өзі шаршап жатып, үй жай еткенге деп та оқыттым қыздарымды. Сол кезде анамды ойлаймын, қандай асыл сүйекті, қандай қанша нені басынан өткерген бір өзі. Өздеріңіз біліп осы, анам да жалғыз, әкем де жалғыз, әкемнің атын әжеміз марқұм құрсақты көтеруде көтерген ақ екен, бірақ бәрі шетінеп кете берген, менің әкемнің атын Тұрсыншы осы деп тұрды қойған екен. Сондықтан осы екеуі де жалғыз басты болып, енді былайға ағайын былай қойын, бір анадан болғанда өз еңбектеріменен бізді көтерді ғой. Ал бізге қазір өзіміз мысалы көп бізді, Құдайға шүкір, менде бір жағдай болса, басқасы естіп бір-біріміз көтермелеп көтеріп жібереміз. Қай жағдайда болса да, соған қарағанда. Мен өзім де үлкен әулетке тұрмысқа шыққам. Менің әулетімде тұрмысқа шыққан жерімде сондай. Тура осы үрдіс ол кісілерде де бар. Бір жағдай болса, бәрі көпшілік болып алып кетеді. Көпшілік болып жаңағы білінбей кетеді. Білінбей кетеді. Енді апам берген ақшаларын беріп отырсыз ба? Қайтарып отырсыз ба? Апам бәрі қызық та. Апа пенсиясы, апа 1000 теңге бересіз ба деп дәметіп тұрамыз. Әлі де ма? Әсіресе қара шаңырақтағы ініміз жаман дәмігіп отыр. Апам қазір бар ғой, Алматыда бір немересі бар. Сол жігітті нетіп отыр енді. Иә, асырап отыр ма? Иә, сол кісіге. Алла разы болсын. Ең жақсы көретін бір немересі бар. Бір Астанада, бір Алматыда. Енді Астанадағы сен қызметке тұрып кетті, Алматыдағыға енді жиі-жиі апам посылка жіберіп тұрады. Енді осы анамызға жасаймыз деген қандай армандарыңыз бар? Мысалы, ұлыздардың арасында, бауырлардың арасында ойласып дегендей. Анамызға не дейміз? Анамыз Құдай қаласа 80-ге келе жатыр. Үлкен сол мерейтойын атап өтсек дейміз. Бір нәрсені түсіндім, анаң бар кезде сен әп бала екенсің. Бұл кісінің бір сөзі болса да сізге ақыл. Менде бір жағдай болса, мен бірден апама звондаймын. Апа, мен мынандай отырып не істесем болады деп ақыл сұраймын әлі күнге шейін. Әлі күнге шейін бұны мен әлі көп нәрсе білемін деп айтпаймын. Алдында анам бар болғаннан кейін ба, бауырларым, алдында бауырларым, мына жұртында қайын абысындарым, нелер болғаннан кейін мен бәрі ақыл сұрап тұрамын. Үлкен алдында үлкен кісілер болғаннан кейін. Бірақ сол анам әлі жүре тұрса да деймін да 100-ге шейін. Мен сол кезде 70-ге келіп қалармын да. 80-ге жақындап қалдым. Иә, ақылым кіріп қалар еді біраз. Сол ғой. Енді адам мың жасамайды, бірақ ұрпағымен мың жасайды дейді ғой. Құдай қаласа мынау Құдай көп көрмесін, немере шөбересін көп сыйлап, осы жан жағына емелетіп отырсаңыздар, сол ана үшін үлкен бақыт шығар. Қария деген үйдің қазынасы дейді ғой, осы қазыналарыңыз төрден түспей әрқашан аман болып отырсын. Біздің балалық тілегіміз осы еді. Алла разы болсын аға. Құдай қаласа. Жақсы сапта жолығайық. Құдай қаласа. Рахмет үлкен. Сау болып тұрыңыздар. Міне, бірлігі жарасып, берекесі кірген тағы бір берекелі шаңырақпен танысып шықтық. Тойшиевтар әулетінен той үзілмесін дедік. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.